this show. Ассаламу алейкум, ағайын. Кеш шарық, достар. Біз Бенефис шоуда бастаймыз. Ол мэтр деген қолбашты менсіне бермейді, өйткені өзі қазақ эстрадасының 2 метрі. Қарсы алыңыздар, сахна төрінде Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Жеңіс Ысқақова. Жаным, өзіңді ойла, терең сезім бойла, тербе таңғы самал, жүрек сен аңсаған, егілгенде елжіреп, көңілімді мөлдіреп, ән жұмашақ көзімде тұрды. Сезімімдей белгідеп, тағып жүрмін мойныма алқағылы. Өзің едің ардақ, көңіл қосым санға. Құрметті орныңызға жайғасыңыз. Жеңіс, Жеңістің неше жылдығында дүниеге келдіңіз? Жеңістің 21 жылдығында дүниеге келдім. Биыл неше жылдығы Жеңістің? 70 жылдығы. Құтты болсын, демекіз, бәрекелді. Бәрекелді. Сонда яқы... Бала кезіңізде. Сөйтсе 70-ден 21-ді 60-ді, апам 49-ді кен деймі. Бала кезіңізді өзіңізді сорри деген лақабатыңыз болыпты, оны кім қойды? Және ол сорри деген ағылшынша сорри ма, әлде сорри ма жай ғана? Сорри деп ұзын боғасын қойған.
оны таяқ жеген балдар қойған десем. Жаңа өзің айтып отырсың ғой, бұл 2 метр деп, сол 1 метр балдардың қойғаны ғой. Сондай ақ, жеңіс, сіз бірінші класқа барғанша мәмә емген екенсіз. Омыраудан сізді де бұрыш шағу операциясымен шығарды ма? Қалай болды? Соны бір еске алып отырайықшы. Өзі бұрыштың қандай екенін білетін сезімде болғанмын ғой мен. Сана сезім өсіп кеткен. 7 жасқа дейін емгенмін. 7 жаста мектепке барған кезде маған шешем айтты. Ай, Женка, сен мектепке бардың. Үлкен қыз боласың. Сенің мәмә емгенің ұят болады деді. Сосын айтты, мама, онда жатар кезде түн болмаса ұстап жатайыншы дейтін мен. Бәрекелді. Құрметті достар, олай болса дәл қазір 78 жастағы Женістің анасының бізге берген таспаға жазып алған сұхбатына назар аударыңыздар. Бұл қызым 66 жылы 9 майда дүниеге келді. Сонан бұл өзі менің ақ сүтімді ауысқан кенже қыз бұл. Сосын жерге айтқан істемесең шалқасан түсіп жылайтын, сондай тентекке қыз болды. Онан енді 3-4-ке келгенше кенже болғасын ол емшекті қояды ма, емшек емедім болды. Ойбай, бұның тығылып ән айтатын естің алды бошқы бәлтін. Шестеріне дейді ғой ол кезде. Соның ішінде дауыс шығады. Өлең айтып жатқан дауыс шығады. Үйде жоқ қызым. Бозың дауыс қайдан шығады деп тыңдасам, жаңа бошқының ішінде мен ұрсат деп менен тығылып өлең айтып тұр екен. Қойшы сол өлең айтқаның десем, жоқ тыңдамады. Тығылып тұрып айтады. Сөйтіп, мен жоқ, мен жұмысқа кетіп қалдым, үйде өзі қалады. Жаңағы ол кезде радиодан басқа жоқ қой. Телевизор жоқ, сол радиоға қосылып өлең айтады. Білген істейді өзі үйде жүріп. Сіз есіміңіздің Женіс Гүл емес, Женіс екенін қашан білдіңіз? Мен анам енді 78-ге келіп отыр ғой, бірақ ұмытып кетті де мен мектепке дейін емгенімді. Елі үй алдым екен айтуға. Негізі расында мектепке дейін емгенмін анамды. Ал есімімнің Женіс екенін мен төлқұжат алатын кезде бірақ білдім. Оған дейін Женіс Гүл болғанмын. Сон жаңағы төлқұжат аласыз ғой, сол кезде метркемен барасыз, сонда метрке қарасам Женіс деп тұр. Мен қызау, менің есімім Женіс екен ғой, күлді қаяқтан қосып жүрсіңдер деймін ғой. Соныменен кейін енді тарихты қазбалай келе әкемнің ағасы соғыс ардагері 8 жыл 9 жыл соғысқан кісі, сол кісіні 9 май күні әкем құттықтап барып отырған кезде естиді ғой, дүниеге бала келді деп. Сөйтсе Женіс болсын дейді. Сөйтсе қыз десе ұл болсын, қыз болсын Женіс болсын деп айтады дейді. Дұрыс, олай болса қызеке, бүгін біздің студиямызға сондай біздің Женісімізді аяғына салып, әлдилеп, тәрбиелеп, тербетіп өсірген туған апайы Гүлнәр Ысқақова келіп отыр екен. Хош келдіңіз. Микрофон кезегі өзіңізде. Жаңа анамыз айтып жатыр, өте бір жылауық, мазасыздау болған деп. Сіз осы пікірге келісесіз бе? Жалпы Женістің бойындағы біз көрермен біле бермейтін қандай да бір бала Женісті еске алып көрейікші, қандай да бір қасиеттерін ерекше атап айтар едіңіз? Біз отбасында 5 болдық. Менен үлкен Анар, сосын 2 ұл, кенжесі мамам айтқанда Женіс. Бұл біздің әкеміз, марқұм, біз 4 баланы бөлек көретінде, бұл қызын өзінше басқаша көретін. Өйткені менің жеке меншік қызым дейтін. Біз бәріміз, сендер бәрің кемпірдің баласындар, бұл менің өзімнің қызым деп. Сондықтан ерке болды шын менде. Бірақ біз папама айтамыз ғой, папа сен қатты еркелетесің, еш уақытта айтқанынан істеттесің, ертең қандай қыз болады десе әкем айтатын. Санасына берсін баланың. Менің қызым өте ақылды қыз болады. Көріңдер ертең барлығыңды осы қыз асырайды деп бізге айтатын әкем. Бәрекелді. Біз осы әңгіме сұхбаттың арасында көрермендерге тағы бір құлақ қағыс қылып отырайық. Балаларыңыздың бойы биік болсын десеңіздер, бірінші класқа дейін емізу керек екен. Сыры сонда дейсіз ғой. Иә. Сондай ақ тәтті қылықтары Женіс, бала Женістің. Бір ерекше бір тентек қылықтар болады ғой балаларда бір. Бір есіңізде қалып қалған. Енді жаңа айтып жатыр ғой, бұл қазақша киім киіп алады, басында үкісі бар, тағып алып айнаның алдында өзіне өлең айтатын. Мен әншімін, үлкен әнші боламын деп. Өз тыңдаушы. Өз тыңдаушы. Сосын еркелігі тағы бір есімде қалғаны, кішкентай кезінде шашын алады ғой. Алдыртпайды шашын. Сонан бір күні мектептен келсем, мына жаққа бардым, мына жерінде шашы жоқ, мына жер ғана. Қорқып кеттім, бұл не болды десем папам айтады, шашын алдырмай қойды, осы жерін ғана алдыртты, сонымен жарайды деп қызымды жібере салдым дейді. Сөйтіп те жүрген бұл, мына жер ғана бар. Сізде мысалға әпкелері көз алдыңа елестетіп отқан шығарсың, прическа Лениндікіндей болды ғой. Иә, Ленин деп айтатынбыз. Бұның бір тағы бір қызығы бар, бәрі Женіс Гүл, бүкіл ауыл Женіс Гүл деп айтады, сахнада Женіс Гүл, газетте Женіс Гүл. Сонан 87 жылы Юрмалаға барғанда
жаңаға сол конкурсты жүргізуші Юрий Николаев айтып жатыр. Выступает певица из Казахстана Женис Искакова десе, мамам, күтек олгым дейді ғой. Дұрыс, біз жаңа айтасыз, Юрмала деп, олай болса құрмет көрінмедер, дәл қазір осы әңгімеміздің жалғасын, жалпы Женістің өнерге деген саяхатын бастағалы тұрмыз, олай болса экранға назар аударайық. Приглашаем на сцену певицу из Казахстана Женис Искакову. Кеңесі сүйгіптің оркестрімен айтқанмын бұл әнді. Припустили, зорзик, зорзик, припустили. Все, чего сказать не смею, за меня прошелести. Зорзик, зорзик, припустили. Зорзик, зорзик, припустили. Все, чего сказать не смею, за меня прошелести. Бәрекелді, бәрекелді. Кеңес Есекеев ағамыздың өңдеуі мен Кеңес Есекеевтің ағамыздың оркестрмен айтылған ән болатын сол Ермолада. Қалай бардың осы байқауға? Қалай өзіңді таңдап алып жіберді? Қандай сезімде болдың? Есіңе не түсіп отыр қазір? Неше жаста едіңіз? 87 жылы көктемнен бастап мен эстрада студиясының екінші курс енді түлегі болып жүрген кездің өзінде Гүлдер ансамбліне жұмыс жасап жүрдім. Сонда сәуір айында біз Россияға гастрольге бардық. Сонда Ленинград, Питер ғой енді бүгінгі күні. Гастрольде жүрсем, маған телефон шалады. Женіс, гастрольден қайтасың, сен конкурсқа баратын болдың деп. Мен айтамын, қайықтың конкурсы қашан барамын десем, сен июнь айында барасың дейді. Мен айтамын, өгізде менде госэкзамен ғой. Енді өгізде 2 жылдық болатын эстрада студиясы. Жоқ, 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 сен баратын болдың конкурсқа дейді. Сөйтсем, алдында біз Гүлдерде дайындыққа барып жүреміз ғой. Сол кезде біз дайындықтың үстінде мына министерство, мәдениет министрлігіне кісілерге қарап кетеді екен, кімді жіберуге болады деп. Сөйтіп, әйтеуір менің сыртымнан приговорды подписать етіп жүрген соныменен келіп, содан ағаның оркестрімен дайындық күнде жағы конкурсқа. Содан 21 жастамын. Партитура, бір чемодан партитура үш әннің. Партитурасы бір чемодан болды. Сол бір айдың ішінде опыр-топыр екі костюм тігілді, мына костюм. Тым арық болатын байға отырсаңыздар. Сол жаңа кішкене, бүйтіп арық болып тұрмас үшін кішкене мынандай валандар қосып, кішкене бір ай денеде қосып жасалған көйлек еді. Менің ең алғашқы мен үшін арналып тігілген көйлек осы. Соныменен ең қызығы бір қолымда екі костюм, бір қолымда бір партитура чемодан, қасымда ешкім жоқ. Қызылордадан Алматыға осы Гүлнәр әпкем жетектеп алып келген Женісті өкімет пен партия Юрмаладан бірақ шығарды. Қасымда бір адам жоқ. Өзім аузымды ашып, орысшаны да дұрыс білмеймін. Юрмалаға келдім, сонда ең қызығы ресторан деген бәлені бірінші рет көріп тұрмын ғой. Жаңа ресторанға отырсам, қасығы да көп, вилкасы да көп. Ойпырмай, мынаның қайсысын ұстаймын деп қарап отырмын. Ауылдан келген балаға ресторан бірінші рет. Содан жаңағыдай алдыма бір сорпа кеп берді, енді қызық болсын. Бір сорпа кеп берді. Ол сорпалар, мына Европадағылар сорпаны бар ғой. Шай ішетін, біз шай ішетін кружка бар ғой, сонымен ішеді екен. Мен қарайым, құлағы бар кружка. Алдында біздің ауылдың бұның еті қайда, неғып сорпасы келді деп, сорпаны көтеріп шығып қалсам, ішінде тұшпарасы бар екен. Бұл әңгіменің бәрі барлығымызға таныс, шын мәнінде дәл қазір осы кезде Қыдеке біздің Кеңес ағамызға сұхбат берудің реті келіп тұрғандай. Жалпы қазақ эстрадасында Сыр сұлуы әнін Женіс Ысқақовадан артық ешкім орындай алмайды деген пікір қалыптасқан. Сіз осы пікірге қосыласыз ба, келісесіз бе? Енді өзі сырдың қызы болғаннан кейін сондай сезім. Сезімсіз дүние шынына келгенде шықпайды ғой енді. Сезімсіз дүние тыңдаушының жүрегіне жетпейді. Дұрыс айтасыз. Сол себептен болған шығар деп ойлаймын. Енді Женіс туралы айтатын болсақ, шынына келгенде бұлар, мен енді оркестрді 84-тен бастап радио телевидениенің эстрадалық симфоник оркестрінің бас дирижері көркем жетекшісі болдым. Содан енді радионың өзінің баяғыдан келе жатқан 9 әншілері бар. Солардан басқа ешкім айтпайды жаңағы. Солар үшін ғана жұмыс істеп жүрген оркестр сияқты. Сондықтан мен бұл дұрыс емес деген ойға келіп,
жас таланттарды іздедім. Бұрын аты шығып жүрген Роза Рымбаева бар, Нағима Есқалиева бар, Асан Мақашев деген әнші бар, Сенбек Жұмағалиев, Мақпал Жүнісова, енді олардың бәрі белгілі әншілер ғой, оларға онсыз да жазылып атыр, солар шақырып алып жаздым, сосын ойға келіп жастар қайда деп ойладым да, эстрадный стеуға барып, студияда соны тыңдап жаңағы. Сон Женіспенен Бақыт Шадаева екеуін таңдап алып, бұлар жаңа түскен көзі, енді ғана бір ай ма, бір жарым ай ма, екі ай оқыған кезі, сол кезде аранжировка жасап, сонда бұлар шында бірінші рет келіп, оркестрдің алдына тұрып, ең әуелі жаңағы репетиция жасаймыз ғой жаңағы кішкене, түсіндіріп дегендей. Алдын ала өзім жаңағы рояльға отырып, ең әуелі жаңағы бәрін көрсетіп не қылғаннан кейін оркестрдің алдында тұрады. Сонда олар аң-таң. Оркестрдің музыканттары жаңа дауыс келгеніне қуанып, сондай әдемі қуанды. Ол енді музыканттар ғой, себебі сондай сезімдері болды. Сол арқылы бұлар енді біраз дүниені жазып тастады сол екі жыл оқығанның ішінде. Біраз еңбек жасап, тағы басқа талантты балаларды тауып алып, сол жерде жастармен көбірек жұмыс істеуге тырыстым. Оның енді бәрі қазақ елінің, қазақ халқының келешегі үшін жасалған дүние деп ойлаймын. Ағаны көрген кезде мен тұрған жерімде құлап қала жаздағам. Жаңа эстрада студиясында Лаки Кесоглу халық әртісі менің ұстазым дайындықты жасап болып, сабақтың кезінде шығып кеткен маған, сөйтсем Жеңіс қайтып кірді. Келдім, сосын әніңді айт деді. Қарасам, бір жігіт отыр. Әпедемі бір жігіт отыр, сосын барып маған өлеңді айт деді. Өлеңімді айттым. Бір кезде өлең айтып болғаннан кейін, ал Жеңіс танысып қой, мына кісі композитор Кеңес Дүйсекеев деді, құлақ бола жазады ма жерде. Енді мен кішкентай кезімнен сәлем саған туған ел, төртінші класстан бастап, домбыра деген әндерді естіп жүрмін да, айтып та жүрмін. Кеңес Дүйсекеев мен үшін бір үлкен бір шал елестетіп жүрген ғой, біздің үшін композиторлар бір шалдар сияқты болатын. Алдында бір жап жас әпедемі жігіт отыр да, сіз Кеңес Дүйсекеевсіз бе деп, сөйтіп, ағай, сіз айтпадыңыз ба маған алдын ала бұл кісіні таныстырмадыңыз ба десем, ей сен Кеңес Дүйсекеев десең өлең айта алмай қаламын деп қорықтым дейді. Бәрекелді. Құлақ көрсең көзін аш дейді, Кеңес аға бір әдемі әннің реті келіп тұр. Бүгін сиясы кеппеген жан әке деген әнді қазір тыңдайсыздар. Және Кеңес аға Жеңістің өнердегі әкесі іспетті болып келеді бүгінгі таңда. Сондықтан өзіңіздің әніңізді өзіңізге құрмет ретінде айтып беруге рұқсат етіңіз. Ордаларыңызда Жеңіс. Қапаба, жан әке әнімен. Әке сені күн сайын сағынамын, шыға келші алдынан жалынамын. Көріп кеттің балаңды тіршілікте, беріп кеттің бітпейтін жаныма мұң. Сенсің менің тірегім, лүпілдеген жүрегім, аман есен бол балам деген әке тілегің. Күн ішінде ағылған арманымсың сағынған, ән арнадым өзіңе, шығармаймын жадымнан. Нұр сезімге қуат беріп жалғанда жүрші өзіме. Көрмедің ау өскенің бөбегінің, шөлдедім ау қайтейін бір сөзіңе. Сенсің менің тірегім, лүпілдеген жүрегім, аман есен бол балам деген әке тілегің. Күн ішінде ағылған арманымсың сағынған, ән арнадым өзіңе, шығармаймын жадымнан. We'll be right back.
ішінде ағылған арманымсың сағынған ән арнадым өзіңе шығармаймын жадымнан Осы арада және бір телекейіпкерге кезек бергелі отырмыз. Ол кісі Жантемір Айсин. Біздің жеңісімізге 4-ші кластан сабақ берген. Қазір анау Қызылорданың Терең Өзек деген ауылынан сұхбат тыңдайық жеңіс туралы. Қабылдаңыздар. Жеңістің бір ерекшелігі өзінің дауысының қуаттылығы өте зор болатын тұғын. Диапазонында сондай болатын тұғын. Мен содан байқайтын тұғым. Осы жеңістен жақсы әнші шығады деген көп үмітім болды. Сол ақталды деп есептеймін. Өйткен ол кездерде осы аудан көлемінде ән апталығы деген облыс көлемінде сонда неделі музыка деген апталық болатын тұғым. Соған сәйкес мен осы мен жеңісті сол ән несі номинациясы бойынша дайындағанмын. Сол кезде ол Шишков деген орыстың композиторының «Наша школьная страна» деген әнін айтты. Сол кезде ол ауданнан озып облысқа барды, облыстан жүлделі орын алып, содан бастап жеңіс, әнші жеңіс деп аталатын болды. Жеңіс, сіз өзіңіздің еңбек жолыңызды 84-ші жылы Сырдария ауданының мәдениет үйінде автоклуб меңгерушісінен бастапсыз. Енді мені қызықтыратынан дай сұрақ, 18 жасар меңгерушінің сондағы міндеті не еді? Біз сол мәдениет үйінде автоклуб меңгерушісі деген болып аталатын, бірақ сол Рамазан Тайманов ағамыздың вокалдық, инструменталық ансамбльдің біз әншісі болатын біз. Бірақ аты ғана жағы запклуб меңгерушісі. Ең қызығы, біз сол күрішшілерге, малшыларға, ауыл елді аралап жүріп, концерт қоятын біз. Ана көк кубанец деген автобус бар. Соның артына бүкіл жаңағы аспапты тиіп алып, Рамазан ағам, Роза Қаратайба деген тағы құрбым бар, екеумізді алады. Сосын жаңағы инструменттегі балдарды алады да, ел-елді аралап концерт қойып жүретін біз. Енді Рамазанмен танысқанымызда қызық болды. Естеміз ғой, Рамазан Тайманов деген біздің ауылдың белді жаңағы музыканты деп. Сонан бір күні мен жаңағы 81-ші жылы 8-ші сыныпты бітірген деген музыкалық училищеге түскен болатынмын. Сол училищеде 3 ай оқып тастап кеттім. Қызылорда қаласындағы училище. Неге деген сұрақ туады бұл жерде? Мен эстрада әншісі боламын деп өзім армандаған баланы классикалық тәрбие берді дауысыма жаңағы. Сосын мен классикалық әнші болғым келеді, эстрада әнші болғым келеді деп. Адам айтса, мамам айтады, ей, оқуға түстің ғой, әрі қарай оқуыңды оқысайшы дейді. Содан естеймін, ауылда жақсы аппаратура келіпті, Рамазан Тайманов, ой, қырғын бір концерттер жасап атыр екен деп. Оқуды тастадым да бармайым дедім де Рамазан Таймановтың оркестр ансамбліне келдім. Сонда Рамазан табиғатыңа қарап, дауысыңа қарап әндер таңдайтын. Ең бірінші әнім Рамазанның маған тапсырған әні. Алла Пугачеваның «Маэстро» деген әні болатын. Сол әннің шығып атқан кезінде бергелді бардым, мына әнді естідің бе деді, естідім дедім. Бір ойнап бергеннен кейін айтып кеттім жаңа. Сон маған бүйтіп қарайды. Сон мен кішкентаймын, жаспын ғой енді, сөйтсем. Ә, Мұрынбоқ бергел дейді. Келем, сонан нан тыңда дейді, тыңдаймын, осын айтасың дейді. Сол алғашқы репертуарларымды менің Рамазан Тайманов, Алла Пугачеваның репертуарынан алып беретін дейді. Осы жерде Жантемір ағамызға қайта оралғым келіп тұр. Жаңа айтып кеттім, бұл сөзінде 5-ші класстасың алғаш орындаған орысша әніңіз қайсы ән еді? Осы жаңағы, не крутите пёсры глобус, не найдете вы на нем той страны, страны огромной, о которой мы поем. Осы бағдарламаның барысында маған сәді жеңіс қақыва қазақша сөйлеу білеме дейді. Мен сонда таңғалдым, ол кісіні орысша сөйлейді деп естіпедіңіздер десем, оның негізінде осындай сіздің алғаш орындаған орыс әндеріңізді естіген көрермен сондай пікір қалыптасқан болу керек. Жаңа байқасаңыздар, Юрмалада да мен орысшаны айтып шықтым. Ол кезде репертуар, мына байқауға барған кезде репертуарды Москваның өзі алатын.
Мынаны, мынаны деп. Негізінде мен ол конкурсқа кеңес ағамыздың өмір-өмір деген әнін алып барған болатынмын. Сосын, Багуша үш ән алып бардым. Біреуі Тілес Қажығалиев, жаңа Дождик, біреуі Кеңес Дүйсекеев, өмір-өмір. Және де Эдуард Багушевский деген кісі болатын, ол кісінің «Я тебе, я любви не скажу» деген әні болатын. Енді мен ойладым, екі орыс тілді әннің біреуін алып, бір қазақша айтатын шығармын деп. Онда қазір екранға назар аударайық. Қаңғалалық клиптар жаңағы, небір балеттар. Сосын өзіңіздің керемет брюнетка олып тұруыңыздың бәрінде қандай сыр бар? Енді бишілерді әншілерімен араластырып сахынаға шығаратын заманның басталған кезі бұл. Енді брюнет дейсіз, енді өзімнің ол табиғи шашым. Кейін енді заманға лайық, мода, сәнді қуып, шаш қою үлгісі бар, шаштың түсін өзгерту үлгісі бар. Негізі менің шашымның түсін өзгерткен менің стилистім Кенжебек Кәден. Жайрандап жаздағатын еді есімде қайроны сыр сұлу. Таңертең сонда баратын еді толқынға қомар бір сұлу. Аңсатса сырғыр әндер бір жүрегімді өзіңнен туғанылың айын алса. Жай қалған ақ күрішім жаралған шаттың үшін қайран сон.
дұрыс. Жалпы енді бүгінгі бенефишоудың студиясында тағы да біздің қадірлі қонағымыз белгілі әнші Сенбек Жұмағалиев. Жаңа видеоларды тамашалап отырып, сізді бір ерекше әсер алып, бір көптеген жағдайлар елестеп отқан сияқты, есіңізге түсіп отырған сияқты. Сіздер енді Гүлдер ансамблінде бірге қызметтес болдыңыздар. Талай гастрольде бірге жүрдіңіздер. Жеңіспен алғашқы таныстығыңыз қалай болып еді? Қандай да бір қызықты оқиға бар ма сіздерді байланыстыратын? Мысалға, гастрольдік сапарлар, оларға шанда бір бұрын бір ай, екі ай жүруші едік қой мысалға. Сонда неше түрлі қызық оқиғалар болады. Зеленый концерттер болады мысалға. Соның ішіндегі ең бір қызықты, ең бір жеңістің бір күлкілі қылықтарынан қандай нәрселер есіңізге түсіп отыр? Гастрольде біз енді көп нәрсе көрдік. Жеңістің еңбекқорлығы, жеңістің үлкен апаларының, ағаларының сыйлауы. Еңбекқорлығымды білмеймін енді. Біздің бөлмеге келіп, біздің колбасамыз жеп кетті. Концерттен кейін нанды колбаса жесін, басқа не жесін, тамақ отырады дейсің. Сонда келеді, тырқылдақыма дейді. Мен енді тырқылдақыма деп баяғыда күлкісінен кейін айтатын, сен фамилияң кім осындай десем, тырқылдақыма екен деп жаңағыдай әзілдейміз ғой. Әзіліміз жарасы атаңмен ойнағанда, сондықтан осы әлі күнге дейін осы жеңісті көрсем болды, көңілім көңілденіп кете береді әрқашан. Дұрыс, біз толығымен келісеміз, пікіріңізге рахмет. Сондай ақ бүгін біздің студиямызда жеңістің подружкасы деп айтсақ жан подружкасы жайымыз. Иә, белгілі актер Ғани Құлжанов отыр, қош келдіңіз. Жеңіс өзі былай ер мінезді, әзілге де, жалпы дос болуға да өте бір дұрыс адам мысалға. Сіз бүгінгі таңда жан подружкасыз ба, әлде жан досысыз ба? Мен жеңістің сыңарымын. Міне, бәрекелді, осы жерде қошемет. Мына мен жеңісті енді білемін. Өзі бойларыңыз да бірдей ғой деймін. Ұқсастық көп байқалады ешін әлде. Енді біз жеңіс екеуміз сол 80 жылдардан бастап таныспыз. Құдайға шүкір, міне 35 жыл болды таныстығымызға. Ең алғаш музыкалық училищеде мен контрабас класында оқыдым, контрабас класын бітіргем. Жеңіс ол кезде кішкентай аз уақыт оқытты, сол аз уақыттың ішінде достасып, кішкентай балалық махаббат оянып жеңіске деген ол кезде. Мені қызық. Иә. Сосын мынандай не болатын, Қызылорда Түрінөзек Жалағаш деген автобус болатын. Сол енді мынау жексенбі күндері ауылға айтатын кезде мен Жалағаш отырам, Жеңіс Түрінөзекте тұрады. Жеңіс Түрінөзекте түсіп қалғанға дейін екеуміз сол жерде әңгіме құрып, ол кезде Жеңіс бойы менен ұзын болатын. А жоқ, сен Жеңіс мен сенен ұзын болатынмын. Жоқ, Жеңіс сен мен өзі кішкентай болатынсың бойың. Жоқ, сенің бойың кішкентай болатын. Сонан кейін театральный институтта бойың өсіп кетті. Бәлеке, қазіргі таңда енді мынау достығымыз үлкен туыстыққа араласты. Енді айтпырым ғой, мынау дос подружкадан бұрын бәрін сызып тастап, мен сыңарым дер едім Жеңісті. Бәрекелді, тамаша. Бәрекелді. Тағы да назарымызды экранға аударайық. Сендерге көп-көп рахмет, Сәбит, Макс, сендер бүгін бізді сондай құтқардыңдар. Особенно Сәбит камерамен келгенде, я чуть не упала. Тамаша, дұғы жабала. Өзінің тойында өлім әтқан мен шығарым. Жаңа ана тұрсының өзінде сен бір әзіл айтылып күлкін келіп тұрған сияқты. Мен білетін жеңіс болатын болса, бір нәрсеге күлкін келіп тұрды. Ол бір
екіншіден шынымен де қалыңдық өзің тойында тойын өз ашатын бірінші рет көріп тұрмыз мысалға. Сосын жаңағы күйеуді де ЗАГСке өз алып барған ғой. Иә, осы кезде, иә, біздің естігімізше тұрмысқа шығу жөнінде өзіңіз солай шешім қабылдап алғашқы ұсыныс сізден болған дейді. Сол қаншалық тұрасыз? Енді айтады ғой, жаңағы кейде маған жолдасым айтады ғой, әй, сен кетіп бара жатқан пойыздың соңғы вагонына мініп үлгірдің ба дейді ғой. Қалжыңдап. Соны жаңағы негізінде менің жолдасым дене шынықтыру институтын аяқтап, жас тренер, жаңа жаттықтырушы болып, мұғалім болып жұмыс жасап жүрген кезде. Қалай танысып қалдыңыздар? Ең қызығы, бұл жігіт мені Юрмаладан көреді екен. Ол кезде бұл жігіт армияда. Менің жолдасым Тоқтасын Сесенбайұлы Бекболатов. Ол заманда армия, жаңа әскерде. Содан мені неден көреді екен? Юрмаладан көреді екен. Сөйтіп, туы мына қыздың бойынай. Негізі кішкентай кезінен арманы ұзын қызға үйлену екен. Балдарым ұзын болсын деп. Өзі спортшы ғой енді. Бәрін ойлайды ғой. Содан бір күні, күндердің күнінде жаңа менің курстас жігітпенен көрші болады екен. Жатақханада. Сонда жаңа курстас жігіттің бөлмесіне келсе, менің афишамды көрді. Мына қыз жас әншіні афишасын қайдан алдың десе, ой, менің курстасым ғой дейді. Сөйтсе таныстырш деп айтады дейді. Сөйтсе жаңа курстасым таныстырғысы келмейді дейді. Жаңағы ой, спортшыменен әнші болып тіл табыспайды ғой деген сияқты. Соныменен өзі іздеп жатақханаға, өзі іздеп келді. Сөйтіп өзі танысты. Енді мен осы жерде тағы да Ғанияға өзіңізге сұрақ қойғым келіп отыр. Жаңа әңгімеңіздің басында айттыңыз, бізде бір ғашықтық сезім болған Жәкенге деген деп. Менде болған ғой. Бірақ бір күні, жеңістің қолы ауыр. Бір күні бір сөзден сөз келіп қалды ма? Тарс етіп беріп қалды, содан кейін басылды ма қалай? Қалай қалай? Қолы ауыр деймін да, бір ұрғанда страшно оның қолы. Жалпы сізде қызғаныш сезім болған жоқ па? Қай уақыттан бері танисыз? Жеңісті ма? 35 жыл, 35 жыл танимын. Қазіргі жолдасын, яғни, Тоқтасын, Тоқтасынды сол үйленген күннен танимын. Тоқтасын. Сізге қызғаныш сезімі болған жоқ па? Жоқ. Тоқтасын Жеңіске Құдай бере салған адам. Бәрекелді. Тоқтасын ол Жеңістің өмірінде, Жеңістің өнерінде бір үлкен бір қолғабысы, қорғанышы, қорғауы, тірегі Жеңістің осы кездегі. Құдайға шүкір, Тоқтасынға ұзақ жас берсін. Мен де өз атымнан қосып кетсем болады. Жеңістің жолдасын біз жақсы білеміз, құрметтейміз. Мынандай азамат. Неге бенефис шоуға келмеді деген заңды сұрақ туып тұр менде мысалға. Біріншіден ол кісінің жол сапары мен қатар кеп қалды осы түсірілім. Сосын негізі ол жігіт неден эфир деген нәрсені қорыққан емес, ұнатпайды. Ай, жақтырмайды, қорқады деген бір түрлі. Дегенмен де осыдан біраз жыл бұрын түсіріліп алған бізде түсірілім бар екен. Олай болса, барлығымыздың назарымыз тағы да экранда болсын. Қабыл алыңыздар. Жалпы мына Жеңістің өнеріне қалай қарайсың? Өнер болғаннан кейін өнердің барлығы. Бізде мен спорттың, өзім спортсмен болдым. Дене шынықтыру институтында енді ол да өнердің бір түрі. Әйелімде өнері қолдан келгенше көмектесемін ғой. Жалпы негізі өнер адамдары, әртістер мына үйден гөрі тыста көп жүреді, жаңағы гастрольдетіп. Осы сол кезде кімді Жеңісті мысалы гастрольге кеткенде осы басқа ойменен бір қызғанбайсың ба? Жоқ, қызғаныш, қандай қызғаныш жоқ, өйткені Жеңісті мен жақсы білемін. Онда арамызда Жеңістің туған қайнысы отыр. Енді жаңа деген азамат менің сүйікті қайным, менің туған інім, қайным деп те айтқым келмейді, өзімнің інім. Ең қызығы мен келін болып түскенде Рахат әскерден келіп жатты. Жеңіспен бірінші рет танысқан кезім сол 92-ші жылы әскерден оралған кезде, ол кезде Совет өкімет әскеріне барып, Қазақстандықтар болып жатқан кезде қайтқан кезім. Сол кезде таныстырды ағам сол жаңа Жеңіс деген келешек жеңген болатын адам бар, жүр таныстырайын деп жаңағы жатақханаға апарды. Апарардың алдында неше түрлі жаңағы дайындық,
ол осындай әнші. Кезінде ағам жаңағы жеңіске дос, жолдастарын таныстыруға апарған кезде бәрі сасық болады екен, бәрі тырысып қалады екен, бәрі сөйлей алмай қалады екен жаңағы әнші адам деп. И соны сондай шылып мен болмасын деп маған сол дайындықтарды өткізіп, сол әнші осында Юрмалада болған деп. Мен енді жас баламын, бардым, жүр енді апар деп. Барғаннан кейін жеңіс ондай әнші деп мен естідім, бірақ сондай жақын адам деп санаған емеспін, ойлаған емеспін. Екеміз сразу жаңағы бірден тіл табысып, бірден ойнап, күліп, сөйтіп әніміз, және дейді ғой, әңгімеміз жарасып кетті. Иә. Сіздің қалыңдығыңыз, яғни сізді де үйленуіңізге себепші болған жеңіс дейді. Яғни қалыңдығыңыз да өз тауып берді ма? Жоқ. Рахат біраз жүрді енді. Аха. Ерке бала ғой, үйдің бұл кісі енді біздің ата-енеміздің кенжесі. Сонда Рахатқа айтам, ай, Рахат, уақытың келді, үйленбейсің бе деймін. Сөйтсем, үйленем ғой, үйленем ғой деді. Ай, биыл үйленбесең, мен алып келген адамға бірақ үйленесің деймін ғой. Yeah. Таңдамай. Содан өзі тауып алып келді ғой. Өзі тапты. Дұрыс. Сосын арасында енді мен өзі өнер адамым, мынандай жаңағы жиындар болады, тойлар болады. А менің жолдасым мінезі ауыр. Негізі сенімен жаңағы бір тойға барғаннан гөрі үйде кітап оқып отырғаным жақсы дейді. Сосын барып мен айттым, мен жалғыз өзім барғым келмейді. Рахат, кеттік деп, ой, кеттік деп, екеуміз қол ұстасып тойға кетеміз, тоқан үйде кітабын оқып бала бақыт қала береді. Тамаша. Енді осы бала демекші, балаларыңыз, ұлдарыңыз жайында айтып берсеңіз кішігірім. Енді Алланың берген екі ұлымыз, тәрбиелеп отырмыз. Үлкені Айбатыр 21 жаста. Бүгінгі күні студент, екінші ұлым Әлішер 16 жаста, театральный колледжде оқиды. Енді былай қарап отырсаңыз, мына айтады ғой, мына папасының баласы, мына мамасының баласы деп. Балалар өздері бөліп алады екен ата-ананы. Мысалы, үлкен ұлым 9 айлығында тілі папа деп шықты. Сосын әкесі сияқты спортқа жақын, мінезі ауыр, енді әкесі. Бірақ түрі Рахат. Енді түріне қарасың, мен айтам, түрі Рахат, мінезі әкесі. Ал Рахат екеуміздің мінезіміз ұқсайды. Біз тез шешеміз, жаңағы бір жаққа бару керек, біз кеттік, жүре саламыз. А менің күйім ойланады, сосын барып шешімін қабылдайды. Ал кішкентай ұлым, өзім сияқты, Рахат сияқты тез шешіп, тез ойланып, өнер адамы. Бәрекелді, қызығын көріңіз, бақыт. Алла ғұмыр берсін. Сондай ақ, Құдеке, біздің студиямызда жан құрбысы жеңісіміздің Гүлнар ханым келіп отыр екен. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Микрофон кезек өзіңізде. Қай уақыттан бері, 86 жылдан бері таныс еткен деген бізге ақпарат келді. Сол қай жерде таныстыңыздар, танысуыңызға не себеп болды? Жалпы жеңістің біз біле бермейтін, көрермен біле бермейтін қандай қырлары, қасиеттері бір соны айтып отырса. Сізге ең ұнайтын мінезі. Өзіңізге мінезі, иә. Өмірді сүйгіш, өмірді жақсы көреді. Сосын өте көңілді. Ылғи да мұнайған көрген жоқ, болады ғой өмір болғаннан кейін. Бәрімізде жаңа қатты бір мұнайған күндеріміз болады. Жеңісімен анда-санда болмаса ылғи да көңілді жүреді. Екеміз құсаймыз, сол мінездеріміз құсайды, сондықтан бізге де 30 жыл бопты бірге дос болып жүргенімізге. Достарыңыз жағынан болсын. Иә, қос шынарым деген тамаша сіздің репертуарыңызда ән бар, жаңа қос құлыным деп ұлдарыңызды айтып отырсыз. Мінекей достарыңыз да отыр мына жақта, олай болса келесі кезекті біз сол бір әдемі әнге берсек. Қабыл алыңыздар сахна төрінде жеңісіз Қақова, қос шынарым. Самырап желдей, өткен күндерге сенбей, алаң болып жүрсіңдер ме, балаң алыстан келмей. Жүрек тулаған кезде, аунап қонаған жерге, амалым не асыққан мен, жүрмін жет алмай мен. Ана шыма кен,
Оралхан Алтынбек атты бауырымыз отыр. Біз Женіс апайым екемізді осыдан 5-6 жыл бұрын, қателеспесем 3-4 жыл бұрын ба. Рустем Нұржігіт деген менің досым бар, белгілі әнші. Менің бала кезден бірге өскен досым. Сол жігіт досыма өзімнің, мен қазақтың Шәмшағамыздың әндерін өзімнің аранжировкамды істеп, солай өңдеп шығарып жүрінді. Сосын сол Рустемді жігітке көрсеттім, осында әнді бұлай істеп көрдім, тыңдап көрші деп көрсетіп едім. Оған ұнатты. Сосын сол бір кеш деген хабарға, бағдарламаға шақырамыз деді. Соған келіп айт, бірақ сен қасында дуэт болсыншы деп, сөйтіп Жеңіс апайымызбен таныстырды. Тамаша, жалпы сыр елімен танысқан достарым алғашқылар осы екі Жеңіс, біреуі Сейдулла, біреуі өзің. Осы екеуіңе қарап мен ойлайтын, Қызылордан адамдарының бәрі керемет көңілді екен деп ше. Сол сияқты өзіңе дос таңдаған кезде сен бәрінің бойын өлшеп алатын сияқтысың маған қарап. Иә, бәрі сондай бойша. Кілең ұзын, кілең бір еңселі, Құдайға шүкір. Солай ма? Жоқ, бұл бұйрық шығар. Солай келеді өзі. Айтады, біз бір-бірімізді бұлай бейіктен көрет шығарымыз. Жоқ, сонда мысалға, біз сияқты онша бейге емес, дос болғысы келеді, бір не істеу керек? Қалжың ба, қалжың. Қыдыр әлі, біз екімізде доспыз ғой. Ойға қарамайым, жа. Олай болса, дәл қазір сіздердің алдарыңызда Оралхан мен Жеңістің орындауындағы тамаша дуэтке кезек береміз. Мен білмеймін. Не болса да көнелте екеуміздің жүрегіміз білерте сырласай қоңашада жүр ерке мен несіне сен несіне жылатың айтпай ақ қой айтпасаң да оқамай
мен жерде құлағанда қоламды. Сөйді дәлелден бәрі омыт бірі де жоқ бәрі өлген оны сен де таба алмайсың әлемнен оны мен де таба алмаймын әлемнен мен несіне сен несіне жыладым. Я кой айтпасаң да оғамын бәлен жерді құлағанда қолана бәлен жерді ұмытқанда тұмары қалай құбылады мұна күн қалай құбылса да шарада екеуміздің жүрегіміз оғады. Стиліңізге мән беруді қай уақыттан бастап қолға алдыңыз? 15 жыл бұрын болу керек. Сондай ақ енді бүгін біздің студиямызда сіздің жеке стилистіңіз, белгілі стилист. 15 жыл бұрын танысқан. Талантты Кенжебек Кәден келіп отыр екен, қошеметтеріміз. Микрофон кезегін өзіңізге ұсынайық. Жеңіспен жұмыс жасау қаншалықты жеңіл, нем болмаса қиын. Жалпы өзіңіздің бүгінгі мынау бенефис шоуға киген, жалпы сахнадағы киіп жүрген барлық образын сіз ойлап табасыз ба сонда? Енді бұл кісі мен жұмыс істеу оңай деп айта алмаймын, бірақ өте-өте қызық. Өте қызық. Көңілді ең бас. Біздің тағы да Ерла Жолдасбеков деген командамызды тағы бір дизайнер көтере деген жігітіміз бар. Сол кісі үлгісін сызып, матасын шетелін алдырамыз, содан кейін барып шаш үлгісіне көшеміз. Дұрыс. Енді Жеңіс, жалпы сахналық костюмдер әртүрлі болады. Осы уақытқа дейінгі Жеңіс Ысқақованың ең қымбатқа тігілген костюмі қаншаға шықты деген сұрақ қойғым келіп тұр.
мен есептемейді екен. Арасында да есімде жоқ, бірақ арзан емес. Енді өзіңіз білесіз, авторлық жұмыстар ол қымбат болады. Және де матасына шетелден алынады. Оның жұмысы бар. Тағы да бір экранға назар аударсақ. Жеңіс қалай үйрендің ба? Біздің ауылың ұрдыма сағат. Сені қай қалемасы ба? Келін болған жақсы мекен, үйренейін дедің ба? Қайықтан қиын ғой келін болған. Оңай емес, қалай жүресіңдер сендер? Біз үйреніп қалды ғой. Ой, мен қиын алып жүрім соңғы кезде. Ауыл сағынан, атанам сағынан, жаман қиын алып жүрім. Осындай бір спектакль сияқты, мюзикл сияқты, немесе бір кинолар сияқты дүниелер сізді қаншалықты қызықтырады? Актрисалық мамандық мысалға. Енді өзімнің мамандығым мына Жүргенов атындағы өнер институтын тамамдап, Рабиға Қанабаева профессордың дәріс алған азаматпын. Әнші негізінде бірінші мен ойлаймын ол актер деп. Өйткені мысалы актерлер, театр актерлері сахнада бір образы сомдаса, біз әрбір әнімізге бір образды сомдауымыз керек. Сондықтан да біз әрі актер, әрі әншіміз. Мысалға бейне баян деп жатамыз, ол шоу-бизнестің бір керекті бір тетіктерінің бірі. Мысалға өзіңізде клип түсіруге көзқарасыңыз, сізді онша клип жақтырмайды, немесе түсіруге келмейді деп атады? Жоқ, жақтырған емес. Мен клипті қолдаймын, егер де ол клип әнді әрі қарай ашуға мүмкіндік беріп жатса. Неге онда сізде клип аз? Біз енді сол анау кеңес одағы кезіне келе жатқан әнші болғасын, біз өзіміз әнді образбен орындап, әркім тыңдап отырған тыңдарман клипті өз алдына елестетіп алады ғой деген ұғым бар бізде. Сол бір кез алғашқы көктем айында есімде кездескен сол бір қайында шаттық пәпәктік бес сүйгенім шапағатым менің махаббатым менің күнде күттік өзіңді тауысып бар төзімді жүрегімде арман жүр мені қарай бердім жолыңа көңіл мұңға толы ма қайда жүрсің бақытым мені қарай бердім жолыңа көңіл мұңға толы ма қайда жүрсің бақытым мені сиқырлы сәулелі айлы күндерде жүректе жыр туды өзің кеткенде ақ тілегім жаным өзіңе арналады таңым арналады әнім күнде күттік өзіңді тауысып бар төзімді жүрегімде арман жүр мені қарай бердім жолына көңіл мұңға толы ма қайда жүрсің бақытым мені бақытым менің әлделеп жанымды арман күндерім жұлдыз көп өмірде екеумізге
жүрсің бақытым мені. Қарай бердім жолыңа, көңіл мұңа толыма. Қайда жүрсің бақытым мені. Күнде күттіп өзімді, тауысып бар төзімді. Жүрегімде арман жүр мені. Қарай бердім жолыңа, көңіл мұңа толыма. Қайда жүрсің бақытым мені. Қарай бердім жолыңа, көңіл мұңа толыма. Қайда жүрсің бақытым мені. Соңғы кездері сізді жастармен бірігіп дуэтте әртүрлі әндер шырқап жүргеніңізді байқаймыз. Жалпы бірігіп ән салу, ол кімнен туындаған идея? Негізі осы Қыран тобының продюсері Бағлан Әуелбековтің таңдауы. Бұл жігіттер тағы да өзіміздің Қызылорданың жігіттері. Осындай тәте біз сізбен қосылып ән айтқымыз келеді деп. Енді алдыңғы буын апаларымен, ағаларымен бірге жүрген жас әншілер үшін ол жақсы ғой. Сондықтан да осындай әпке деп келіп тұрғаннан кейін келген баланың жұмыс жасайық бірге, ән айтайық деп тұрған баланың оның қолын қақпай біз қол үшін беруге міндеттіміз. Сондықтан да бүгін жастармен жұмыс жасап жүрсем, осы балалардың өзі мені таңдап келгеннің себебі. Онда жігіттердің өзіне сұрақ. Сіздер неге осындай ұсыныс жасап, нақты жеңіспен ән айтуға мақсат қойдыңыздар? Қасымдағы бауырым саламат, тараздық, мен қызылордалық. Жалпы өз бөлініп бір қызылордалық деп ұсыныс жасаған түгім жоқ. Жалпы өнерде осы әпкемізді тыңдап өскеннен кейін өзіміздің бір мақсатымыз болды. Жалпы әрбір әнші өзінің алдыңғы буынғы ағаларымен, апаларымен ән жазу арманы, мақсаты. Енді ешкімнің қол жете бермейтін дүние деп білемін өзім. Жалпы Құдайға шүкір, әуелі Алла, кейін осы Жеңіс апамыздың біраз қол ұшын беріп, үйде екі балам болса, өнерде екі балам бар. Сендер деп бүгін таңда көлеңкесін алып, өнердің қыр-сырын үйретіп жүрген жай бар. Жақсы, олай болса дәл қазір Жеңіс Ысқақова мен Қыран тобының бірігіп шырқайтын әніне кезек берейік. Аяла сен мені. Айдың аппақ жарығы салба, жүрегімді толқын тербейді. Махаббаттың жалыны лаула, маған маза бермей. Жетелет алған бақыт құшағы, самғап ұшып сағыныш әні, көкірігіме сыймайды. Аспандағы аяқ, аялы сен мені. Аймала сен мені, көзімдегі күні, күлімді жетігі. Ерік беріп елік сезімге, қиялға да жүздімге. Аспандағы айым, аяла сен мені. Ей, аймала сен мені. Көзімдегі күнім, күліңді шықтығым. Жүрегімді толқын тербейді.
Кеңес аға, өзіңізден бір тілек, және қандай тағы бір жобалар күтесіз? Әлі талай менімше еңбек жасау керек деп ойлаймын. Дұрыс. Бүкіл еліне, халқына әлі талай жаңа дүниелер дүниеге шығару керек. Жүрегімен айтатын әншілердің біреуі. Сондықтан тек қана творчестволық табыс тілеймін. Дұрыс. Ал енді Бенефис шоу бағдарламасының келген қадірлі қонағына арнайы тартылатын дәстүр бойынша сыйлығы болады. Олай болса, біз сізді ортаға құрметпен шақырып, сыйлығымызды алдырайық, қабыл алыңыздар. Сыйлық студияға. Енді бәріміз білеміз, жеңістің шынменінде арғашында әзілді керемет, көңіл күйде көремет, таңертең көрсеңізді, кеше көрсеңізді, 5 жылдан кейін көрсеңізді, бүгін көрсеңізді дегендей, арғашында жеңіс осылай күліп жүреді. Сондықтан бұл достық шарж, Бенефис шоудан естелік жеңіске. Қалай жалпы, ұнады ма? Суретші мырза керемет қолыңыз шебер екен. Аумайды екен мына сурет мені? Иә, шын мәнінде сіздің ішкі жан дүниеңіздің бір тамаша көңіл күйіңіз, сіздің бір елдерге жан-жағыңызға шуағыңызды шашып, жаңа Қыдыр өте жақсы айтты. Үнемі сіз біз үшін үлгісіз. Керемет көркем мінезіңіз. Әрқашанда отбасыңызға, балаларыңызға жұғысты болып, жан-жағыңыздың бәрі күліп жүретіндей әсерде әрқашанда ғұмырыңыз ұзақ болсын деп тілеймін. Әрқашанда күліп жүріңіз, әрине түйін сөз өзіңізде. Рахмет, біз қолымыздан келгенше сіздерге қызмет жасауға дайынбыз. Артық кеткен жерлеріміз болса, кешірім өтінемін. Кейде бір өзіміз айтып қалатын енді сондай бір әдетіміз бар, бірақ ойлаймын енді барлығы шын жүректен болды. Дұрыс. Бенефис шоуда бәрі бар. Әсем ән де, әдемі әңгіме де осында. Сыйлық та, сыйлы қонақ та бізде. Ендеше, әр сенбінің кешінде Бенефис шоуда жүздескенше. Бенефис шоу. Бенефис шоу.
бақыт арман. Шуағы күннің тарайды, сәулесі айдың арайлы. Жайдарлы жарқын жаралған, ғажайып бақыт арман.